Моңғолдар әлемдік империяны қалай құрды? Моңғол тайпалары 10 мен 12 ғасырларда Ұлы Қытай қорғанынан Селенга өзенінің жоғарғы ағысына дейінгі жерлерді мекендеген. 12 ғасырдан бастап моңғол тайпалары Орталық Азиядан Байкал көліне, Енисей өзенінен Гоби шөліне дейін созылып жатты. Бір тұтас моңғол мемлекетінің құрылуы Темучиннің атымен байланысты. Темучин Қият тайпасының Бөржігін руынан шыққан. 1206 жылы Анон өзенінің бойында өткен құрылтайда моңғол және түркі тайпалары Темучинді Шыңғысхан деген атпен ұлы хан етіп көтерді. 13 ғасырдың басында Шыңғысхан Сібір халықтарының жері мен Қытай елін жаулап алып, ұлы моңғол империясын құрды. Моңғол тайпаларын біріктіргеннен кейін Шыңғысхан таңғұттардың Батыс мемлекетіне шабуыл жасайды. 1207 жылы Енисей жағалауындағы ойраттарды бағындырады. Солтүстік Қытайда әскербасы Мұқалиды 23 мың әскермен қалдырды. Шыңғысхан Моңғолияға қайтып келіп, 1218 жылы Жетісуда бекіген наймандарды бағындырады. 1211 жылы моңғолдар солтүстік Қытайдағы Цзинь мемлекетіне шабуыл жасады. 1215 жылы ұзақ соғыстан кейін Шыңғысхан әскерлері Пекинді алды. 1219 жылы моңғолдар Қазақстан мен Орталық Азияны жаулауды бастайды. 1220 жылы Хорезм мемлекетінің астанасы Бұхараны, одан кейін Самарқанды басып алады. 1221 жылы Орталық Азияның соңғы қаласы Мерв моңғолдарға қатты қарсылық көрсеткенімен ол да жеңіліс тапты. Сөйтіп Орталық Азияны жаулау аяқталады. Жебе мен сүбедей қолбасшылар басқарған моңғолдар Әзірбайжан мен Грузияны талқандап Қырымға жетті. 1223 жылы Қалқа өзенінде қыпшақтар мен орыстар жеңіліс тапты. Моңғол мемлекетінің саяси құрылымы. Яса немесе жасақ, Шыңғысханның заңдар жинағы. 1229 жылы құрылтай өткізіліп, Шыңғысханның 3-ші ұлы Үгедей ұлы хан болып сайланады. 1236 жылдың соңында моңғолдар Батыйдың басқаруымен батысқа жорықтарын бастайды. Батый әскерлері Бұлғар елін жаулап алып, 1237 жылы Еділ мен Дон өзендерінің аралығындағы қыпшақтарды бағындырады. 1238 жылы ақпанда Батый Владимир қаласын қоршап, 3 күннен кейін қаланы алады. Осы қарқынмен орыстардың 14 қаласын Ростов, Суздаль, Ярославль, Кострома, Углич, Тверь тағы басқа қалаларын бағындырады. 1237 жылдың қысында Батый көп әскермен Еділ өзенінен өтіп, Рязань және Мәскеу қалаларын алады. Көктемнің ерте шығуы орманды және батпақты Новгород жері алға қарай жүруге қиындық тудырады. Сондықтан Батый әскерін оңтүстікке қарай бұрады. 1240 жылы Киев князьдігін алады.